Құрметті достар, мен сіздерге беймезгіл уақытта, өте кеш уақытта өзім сөз бергенмін. Мына кітап бойынша қысқаша баяндама жасаймын деген болатынмын. Осы жердегі баланы тәрбиелеудегі 10 алтын ереже қандай екен? Маған өте қызық болды. Мына жерде көріп отырғандай, мына бала жеңімпаз. Жеңімпаз баланы өмірге дайындау үшін баланы ылғи қолдап отыру қажет. Кейбір ата-аналар баласына сен президент боласың деп тәрбиелесе, екінші ата-аналар, екінші біреулер сенің қолыңнан түк келмейді деген сөздерді жиі айтады. Жалпы баланың тұлғалық менін таптамау керек, және де оған көбіне еркіндік беру керек, және балаға сенім арту керек. Ол қалай жүзеге асады? Балаға өз-өзіңе сенімді бол, сен мықтысың, сен жақсы оқи бастадың. Мына жақта жазылған ғой, сен жақсы оқи бастадың, тағы да тырысып көрші, мен сені мақтан етемін, мен саған сенемін, сенің жеңімпаз болғаныңды қалаймын, өз-өзіңе сенімді бол деген сияқты сөздерді жиі айту керек екен. Мысалы, мына жерде айтылғандай, баланың бойында өзін-өзі бағалау сезімі дамыған болса, бұл оның ересек кезінде көп жетістіктерге жетуіне бастама болады екен. Яғни біздің айтпағымыз, сіздің балаңыз қорқыныш пен еркіндік арасынан еркіндікті таңдау қажет. Өзгелер мен туралы не ойлап қалды екен, тағы басқа нәрселер оны мазаламау керек. Ол мақсатқа жету жолында өз-өзіне сенімді болу үшін ең алдымен оның бала кезіндегі сенімділікті сіз бойына тартуыңыз қажет екен. Өмірде де қызметте де табысқа жету үшін ең қажетті дағдыны, яғни қарым-қатынас дағдысын дамытуға көмектесуге қажет екен. Ол сыныптасымен, достарымен араласу кезінде жүзеге асады. Сонымен қатар біз егер балаңыздың мұғалімдерімен, өз қатарластарымен қарым-қатынасы нашар болса, бұл ойландыратын күрделі мәселе екен. Неліктен? Себебі балаңызға қайшылықтарды жеңуге көмек керек болады. Бірақ мұны сауатты түрде жасау қажетсіз. Балаңыздың намысына тиетіндей әрекетке бармауыңыз қажет. Мысалы, бірде әкесі баласына оның достарымен үнемі ұрса беретінін ұнамайтынын айтады. Баласы оған: әке, менің өмірім қиын, өйткені мені адамдар ренжіте береді. Не істеймін дейді екен. Әкесі баласына бір уыс шеге береді де, біреумен ұрсып қалған сайын қабырғаға бір шегеден қағып тұр дейді. Сол адаммен қарым-қатынасын реттеген кезде шегені суырып таста дейді. Біршама уақыттан кейін қуанышты бала әкесіне келіп: әке, менің өмірім жеңілдеп, мерекем мен берекем де арта түсті дейді. Не істейін дейді. Сонда әкесі былай дейді: қарашы балам, шеге таусылды, ал оның ізі мәңгілікке қалып қойды дейді екен. Балаңыздың мінезі қандай болып қалыптасу оның айналасындағылармен қарым-қатынас жасауынан көрінеді екен. Мысалы, бір проблеманы шешу үшін ол баланың тапқырлығына байланысты. Кішкентай кезінен бастап баланы эмоционалдық мінез-құлыққа тәрбиелеу керек. Мысалы, баланың эмоционалдық сауаттылығын ашудың маңыздылығы математика және көркем оқу пәндерін оқытудан кем емес екен. Мысалы, зиянды әдеттерден аулақ болу, темекі, есірткіге қызығушылығы төмен болу үшін оның олардың қаншалықты зиянды екенін түсіну қажет. Оларды өз эмоциясын дұрыс пайдалануға үйреткен уақытта ол өзінің таңдауын жасай алады екен. Егер ерте жасынан бастап балаңыздың адамдармен қарым-қатынас жасауына мұқият болсаңыз, сіз оның өмірі үшін ең маңызды қасиет қарым-қатынас жасау дағдысын дамытуға көмектесе алғаныңыз болып табылады. Үшінші ережеде қарым-қатынастың алтын ережесі: тыңдаңыз, мұқият тыңдаңыз дейді. Яғни білесіздер, ақылды адам көп тыңдайды, ақымақ адам көп сөйлейді дейді. Осы ретте балаңызға зейін қойып тыңдау дағдысын үйретіңіз.
Мысалы бізде мұғалімдерде қалай? Біз үйге тапсырма берген уақытта ол тапсырманың дұрыс орындалу жолын, үлгісін көрсетеміз. Бала соны жақсы ұғынып алса, үйге барған кезде сол тапсырманы дұрыс орындайды. Сонда бізде кей жағдайда балаларда тыңдалым дағдысы жетілмеген. Тыңдалым дағдысы дағдылардың ішіндегі ең керекті дағдының бірі, себебі дұрыс тыңдалмаған ақпарат, оның жаңағы мысалға математикадан есеп беріп оның үлгісін шығару үлгісін сыныпта көрсетеді ғой. Үйге барғанда тура сол үй тапсырмасын орындаған ретте ағайының, апайының түсіндірген үлгісі бойынша шығарады. Ол баланың тыңдалым дағдысының дұрыс жетілгендігінің айғағы болып табылады. Және де 4-ші ережеде не дейді? Ата-анасының жылы шырайына, күлкісі мен шаттығына бөленіп өскен бала анағұрлым бақытты дейді. Мысалы кей жағдайда бала сабаққа тұнжырап келеді. Ол әке шешесінің ұрысқанына куәгер болып, сабақты дұрыс оқымайды. Ол сол оқиға, үйде болған оқиға оны көп алаңдатады. Міне сондықтан да құрметті ата-аналар, үйдегі ұрыс жанжалдың балаға еш қатысы жоқ. Баланың дұрыс тәрбиеленіп өсуі үшін ата-ана да өзі ортада, отбасында қалай ұстау керектігін білгені жөн. Қанша ашу қысып бара жатса да үндемей жолдасыңызбен әңгімені басқа жерде жалғастыратыныңызды білдіргеніңіз жөн. Мысалға мынандай бір жағдай бар. Отбасында мүлдем ұрыспайтын ата-аналардың қарым-қатынасын көрген бала мектепке келгенде қандай да бір мұғалімнің ұрысқанынан шошып, білген нәрсесін ұмытып қалатын жағдай болады. Енді мұғалімге тән қасиеттердің бірі ол дауыс көтермеу. Қатты ашуланған уақыттарда да дауысты көтермеуге, жалпы жай ғана түсіндіру керектігін ылғи да мен есімнен шығармаймын. Қатты мысалға ашуланған уақытта мен көп жағдайда тілімді тістеп тұрамын. Өзіме қаншалықты ауыр болса, соншалықты тілімді қатты тістеп тұрамын. Себебі тілімді жаңағы тістемесем оқушының айқайлап қою мүмкін, дауыс көтеріп, немесе өзіне деген сенімді түсіретін сөздерді айтуы мүмкін. Сондықтан мен тілімді тістеп тұрамын. Ол менің методикам сондай. Адам болғаннан кейін бізде де ашуланамыз, бірақ сол уақытта мен тілімді өте қатты, ол жалпы отбасында да және мектепте де ол жаңағы методиканы мен өзіме жаңағы сабақ ретінде қолданамын. Адамды анықтайтын 3 нәрсені есте сақтаңыз: еңбек, шыншылдық, жетістіктер. Бұның бәрін түсіну үшін алдымен адам өсіп, өніп, шын мәнінде өзінің өмірінде осыдан өту қажет. Кейбір жағдайда еңбекті біз түсінгенімен шыншылдықты түсінбей жатады оқушылар. Ол шыншылдық деген не? Ол қаншалықты бізге қажет? Содан кейін жетістіктер. Жетістікке жеткен адам ғана жетістіктің дәмін жақсы біледі. Сондықтан оқушылар жетістікке жеткізу үшін еңбек пен шыншылдық қажет екендігін түсінуіміз қажет. Сол сияқты осы жерде 6-шы, 7-ші, 10-шы ережеге дейін көрсетілген. Мысалы 7-ші ережеде айтылады: баланы бас салып сынап мінеуден аулақ болыңыз дейді. Мысалы өзіңізді кішкентай кезіңізде елестетіңіз, сіз қандай едіңіз? Тура сол қателікті, ата-анаңыз жіберген қателікті сіз жібермеуіңіз қажет. Балаңызды өз алдына мақсат қоюға және жеке мүдделерін анықтауға үйретіңіз дейді. Ол үшін бос уақытты қалай өткізгенді ұнатасың, жақын арада жасаған өзің мақтан ететін әрекетің, басқаларға қарағанда бұл менің қолымнан жақсырақ келеді деген іс-әрекетің, алдағы 6 айға арналған сенің жоспарың қандай деген сұрақтарды қою арқылы баланың болашаққа деген жоспарын, жалпы жоспар деген не, оны қалай жүзеге асыру қажет, осыны үйретуге болады екен. 9-шы ережеде балаңыздың
қаржылық интеллектісін дамытыңыз. Мысалға, байлықтың бірнеше, бай болудың бірнеше заңдылығы бар. Бірінші заңдылығында жаңағы алатын өз табысыңның 1/10 бөлігін болашақ үшін сақтап қоятын адам болуың қажет. Екінші шарты, жаңағы алатын өзіңнің табысыңды іске жұмсаған ақылды адамға барынша үлгі алу керек, ақылды адамнан. Содан кейін байлықтың үшінші заңдылығы қамқорлықты қажет ету. Сондықтан ол жаңағы дана адамдардың кеңесін ұғыну. Байлықтың төртінші заңдылығы ол өзі ешнәрсе білмейтін салаға жаңағы бас сұқпауы. Және бесінші заңдылығы өзіңді жаңағы тәуекелге бел байлаған адамдардан аулақ жүру. Мысалға, кто не рискует, тот не пьет шампанского, бірақ оның әр нәрсенің, әр тәуекелдің өзінің жаңағы подушка безопасности болу керек деп үйретуге қажетпіз. Капитал туралы үйретуге болады. Ал енді 10-шы соңғы ереже, жаңағы перзентіңізді жаратқанның ең қымбат сыйы ретінде қабылдаңыз дейді. Осы ретте жаратқанның ең қымбат сыйы деп қабылдау қажет. Біз неліктен? Себебі біз баланы өзіміз үшін туған жоқпыз. Біз баланың тәнін бір жерден екінші жерге ауыстыра аламыз. Біз бірақ баланың жанын бір жерден екінші жерге ауыстыра алмаймыз. Және де өзіміздің қиялымызды, арманымызды, ойымызды балаға жүктеп қоймауымыз қажет. Мысалға, мен ана ретінде мысалға осы уақытқа дейін домбыраның құлағында ойнау, домбыраны шерту, күй орындау сияқты нәрселерге мен өте қызығамын. Қазір уақыт тапшылығына байланысты үйрене алмай жүрмін, бірақ мен ойлаймын, өмірімнің соңына дейін жалпы сол домбыраны бір меңгеріп алсам деген бір арманым бар. Сол арманымды мен балама телік қойыппын да, баламды домбыра үйірмесіне берген екем. Бірақ балам соңында ол домбыраға қызығушылығы болмады, домбыраның үйірмесіне қатысудан бас тартты. Енді балада қызығушылық болмағаннан кейін мен де сол жерде қойдым, және өзім дұрыс емес дегенімді білдім. Себебі менің арманымды менің балам орындау шарт емес. Оның өз арманы бар, өзінің ойы бар. Біз баланы тек қана туамыз, бірақ оның тәрбие береміз. Оның өмірлік қасиеті, қабілеті жүре пайда болады, және оның арманы да, мүмкін оның ойлау деңгейі де сенікінен бөлек шығар. Сондықтан да біз балаға көбіне еркіндік беруіміз қажет. Сол еркіндікті дұрыс пайдалана білген бала жақсы азамат болып өседі. Міне, кітап осы туралы айтылған болатын. Осыны айтуды мен өзіме парыз санадым. Себебі тақырыбы да өте қызық екен. 2 деген баға үшін неге мақтау керек? Немесе нәтижелі тәрбие берудің алтын ережесі дейді. Біз 2-лік алған баланы көп жағдайда нашар оқитын, түпкі түсінбейтін бала ретінде қарастырамыз ғой. Бірақ ол негізі дұрыс емес. Себебі әр бала жұлдыз, оның жарқырауына біз мұғалімдер, ата-аналар жәрдем етуіміз қажет. Біз тек қана мұғалім емес, біз сонымен қатар ата-анамыз. Мүмкін мұғалім ретінде мен керемет маман шығармын, ал ана ретінде қандай анамын, өз балама қандай тәрбие беріп жатырмын, осы жөнінде ойланатын жақсы бір жаңа қорытынды шығаратын кітаптардың бірі екен. Қазіргі заманның балалары дейді, ерекше ақылды, жылдам, еркіндікке құмар балалар. Мүмкін сондықтан да олар көп нәрсені талап етеді. Осыған орай қазіргі ата-аналар тәрбие беру жөнінде мәселелер бойынша біршама қиындықтарға тап болады. Балаңыз тым еркелеп кетсе немесе сабағы нашарласа, өз қатарластарымен қарым-қатынас орната алмаса не істейсіз? Ал оның сізге өтірік айтқанын білсеңіз қандай сезімде боласыз? Өзіңізге ең қымбат адамның сізден жасыратын сыры бар екенін білу өте қиын емес пе? Ата-ана осы мәселелерді қалай шеше алады? Ата-ананың негізгі қызметі неде? Бұл сұрақтың жауабын ұсынып отырған кітап беттерінен табасыз деген үміттемін дейді.
және де мен бұл сұрақтарға жауабымды таптым. Айта кетейін, кітаптың авторы педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент, білім беру және тәрбие мәселелерінің маманы, Қазақстан Республикасы психологтар қауымдастығының мүшесі Нақыпбекова Р.У.